Каспий жағасында Самирико Вайфест атауымен фестиваль өтті. Таза Қазақстан эко-науқан аясында ұйымдастырылған іс-шараға Ақтау тұрғындар белсене қатысты. Көпшілік қайта өңделетін қалдықты қажетке жаратуды үйрететін шеберлік сабағына қатысып жағажайда йога мен скандинавиялық серуендеуден сайысқа түсті. Эко-фестиваль бағдарламасы ауқымды әрі қызықты. Мәдени көпшілік шарада балаларда назардан тыс қалмады. Бүлдіршіндер қағаз қалдығынан жасалған батпұрақтарды ұшырып, кендеп батаға майлы бояу мен табиғаттың сұлу көрінісін салды. Көпшілік спорттық сайыстарда сынға түсті. Ақтау қаласында осындай экофестивальдар көп өтілуі қажет деп ойлаймын. Ең бірінші бұл біздің адамдардың экологиялық сауаттылығын арттыруға қажет. Одан кейін өзіміздің осы тұрып жатырған Маңғыстауымыздың табиғатын аялауға, қоршаған ортаны жақсартуға өзінің септігін тигізеді деп ойлаймын. Ұйымдастырушылар амфитеатр жағажайын бірнеше участокқа бөліп, түрлі түсті шатырлар орнатқан. Сол жерде қайта өңделетін қалдықтарды қажетке жаратуға баулайтын шеберлік сабақтар ұйымдастырылды. Тұрғындар эко-жәрмеңкеде ағаштан және түйе жүнінен әзірленген бұйымдарды қызықтап, Маңғыстау флорасы мен фаунасы бейнеленген фотокөрмені тамашалады. Эко-фестиваль осымен екінші рет Каспий жағасында өткізіліп жатыр. Алғашқы шара былтыр қыс мезгілінде ұйымдастырылды. Мақсатымыз Маңғыстау тұрғындарын тазалыққа шақыру, қайта өңделетін пластмасс және макулатура жинау үшін жағажайға арнайы қораптарды қойдық. Яғни көрермен тек бағдарламаны тамашалап қана қоймай, көзіне түскен қоқыстарды теріп, сол қораптарға салып кетеді. Фестиваль кезінде келушілер назарына ұсынылған полиэтиленнен тігілген сән үлгілер топтамасына көрермен жоғары баға берді. Шара соңы ақтаулық өнерпаздардың концертіне ұласты. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау 24 кезеді.